Армыста 24 кезет арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуан Шасанғызы. Осы сағатта көретіндеріңіз. Қытымыр қыста бойды да жанды да жылтатын қайрындылық елордалық еріктілер көшеде діттектеген жұртқа ыстық шай мен бауырсақ таратып ризашылыққа бөленді. Алдағы күндері аясына бастайды, синоптиктер осындай болжам жасап отыр. Грузин компаниялар жергілікті әріптестерімен бірге Қазақстанда 10 мың көше түзейтін етті. Еліміз өсімдіктің бұл түрін өсіруге өте қолайлы, дейді инвесторлар. Алтайда Еуродақ ел экономикасына 5,2 миллиард теңге инвестиция құйды. Ал сыртқы саудадағы үлесі 30%. Қазіргі есеп бойынша тауар айналымы 34 миллиард доллардан асқан. Бұл жайында Қазақстан Еуродақ диалог платформасының 13-ші отырысында айтылды. Жиынға үкімет басшысы Алихан Смайылов қатысты. Бұл көрсеткіш сауда-экономикалық ынтымақтастықты арттыруға негізделген жүйелі бағытымызды айқындай түседі, деді премьер-министр. Қазақстан үкіметі серіктестікті одан әрі дамытып, инвестициялық ахуалды жақсартуға мүдделі екенін жеткізді. Ақтауда құрамында азоты бар бірегей тыңайтқыш өндіретін кешен салынады. Аммиак карбамид кешенінің құрылысы Қазақстан үшін жаңа өнім карбамид өндірісін жолға қоюға мүмкіндік береді. Бұл кез келген топыраққа жарайтын бірегей тыңайтқыш. Астанада премьер-министр Алихан Смайылов пен Техникас Реунидас компаниясының атқарушы төрағасы Хуан Лиада химия және мұнай-газ химия салаларында жаңа инвестициялық жобаларды іске асыру мәселелерін талқылады. Үкімет басшысы Испания Қазақстанның Еуропалық одақтағы негізгі сауда-экономикалық әріптестерінің бірі екенін атап өтті. Екі ел арасындағы тауар айналымы өткен жылы 42%-ға өсті. Астанада бүгінде сабақ болмайды. 27-29 градус аяз. Тек түс қайта күн көзі сәл жылып, термометр бағаны 16-18 градусқа төмендейді. Ақмола, Қостанай, Қарағанды, Павлодар, Абай, солтүстік Қазақстан өңірлерінде 26-30 градус аралығында суық. Шығыс Қазақстан, Жамбыл облыстары мен Жетісу өлкесінде 33-35 градустай аяз. Сол себепті елдің бірқатар аймағында мектептерде сабақ болмайды. Алғашқы 3 тәулікте Қазақстанның көптеген облыстарында жауын-шашынсыз ашық ауа райы сақталады. Аяз біртіндеп әлсірей бастайды. Осыған байланысты шығыста төмен және аязды температура сақталады. 15-16 желтоқсанда еліміздің батысында, оңтүстігінде және оңтүстік шығысында атмосфералық фронтальды бөлімдерінің өтуімен қар жауады. Республиканың батысында, оңтүстігінде және оңтүстік шығысында желдің күшеюі, жаяу бұрқасын, таулы аудандарда тұман, республиканың батысында шаңды дауыл күтіледі. Қызылшынақ аязда жүріп тұру қиын, көлік атаулы оталмай қаңтарылып тұр. Біраз көліктің терезесіне қырау қатып жүргізуші маңайындағы жанды көрмей қалуы мүмкін. Сол қауіп. Бүгінде жаяу жүргіншілердің арасында жол ережесін сақтамау үйреншікті үрдіске айналғандай. Асыққан көліктер де, аптыққан жолаушылар да көп. Балалар тұрмақ ересектер де заңға қайшы әрекеттерге жиі барады. Мұндай тәртіпсіздіктің соңы қайғылы оқиғаға әкеп соғуы әбден мүмкін. Бұл әсіресе қазіргі ақ қар көк мұз кезеңде өте қауіпті. Пешеходтарда кішкен пешеходный переходтан барып өтуге болады ғой. Машина күн аяз, машиналар қатты келе жатыр, кедері қылады. Сосын шопырлар крайний болады. Күн аяз болғаннан кейін пар болып тұр. Машина аты пар. Жүгіріп өтеді солар. Иә, бағдаршамның жасыл түсін күтпей, жолдан тез өтіп кетуге тырысатындар көп. Құлаққап киіп алып, көліктің дабылын естімейтіндер де жетіп артылады. Ал жеткеген көліктің бірден тоқтауы да қиын. 11 айдың көлемінде 300 мыңға жуық жаяу жүргіншілер әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Яғни бұл жерде әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 615-ші бабының бірінші бөлігімен жауапкершілікке тартылады. Бұл жерде санкция 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Аяз күшіне мінген соңғы 3 күнде елде 70 шақты жол көлік оқиғасы орын алып, 8 адам жазым болған. Мұндай апаттардың басым бөлігі Алматы мен Жамбыл, Маңғыстау облыстарында тіркелді. Өкініштісі елдегі әрбір 8-ші жол апаты жаяу жүргіншінің кінәсі дейді жол сақшылары. Зарина Агап, Марат Тиханбаев, 24 кезет. Аязда жаураған жұртқа жәрдем қылсам дейтін жастар көп. Еріктілер Астанадың сарышынағында да тыным таппайды. Жай жүрген жоқ, ел жұртқа ыстық шай мен бауырсақ таратты. Белсенділер бұл бастаманы 10 игі іс деп атапты.
Үш күнгі аяз елді бір қуырып алды. Күннің көзі бүгін ғана сәл ашылды. Осы аязды күндері жұмыс басты елден бөлік көшеде жүргені еріктілер ғана. Бір топ жас көшедегі жұртқа ыстық шай ұсынып, бауырсақ таратып жүр. Бұл акция қыс бойы жалғасатын болады. Тек қана ыстық шайға да таратуған емес, мен жерде аталар мен әжелерге үйлерінде үйлерін ауласын қардан тазалауға көмектесеміз. Үй шаруасында көмектесетін боламыз. Еріктілердің бұл ісіне жұртта риза. Бойы жылыған үлкендер бата беріп, кішілері алғыс айтып жатыр. Өте тамаша. Осылай мындай аяз күні халыққа жаңа шай беріп атқаныздарға, жа бауырсақтарыңыз таратып, өте жақсы жұмыс жасаватсыздар. Осындай жастарымыз көбейіп, бақытқа кенеле берсін жаңа. Волонтерларға, еріктілерге көп-көп рахмет. Иә, қыс қаһарын төгіп тұр. Алда тағы аяз болады. Сол себепті еріктілер өздерінің сүйікті ісін жалғастыруға бейіл. Егер ертең сізге де шай мен бауырсақ ұсынса, таң қалмаңыз. Қабиден Қуанышбай, Диас Қобыланбаев, 24 кезет. Келесі жылдың бюджетінің жартысына жуығы әлеуметтік салаға жұмсалады. 20 триллион теңгеден астам қаржының шамамен 40% осы салаға бағытталған. Басымдық әсіресе көпбалалы әрі жағдай төмен отбасыларға беріледі. Толығырақ бақыт бағдарламасынан көріңіздер. Арма ардақта ғайын. Ел және әлем экономикасындағы айшық тақпарлар алдағы 5 минутта. Сіздермен Ербол Азанбек. Алдағы 7 жылда ұлттық қордың валюталық активтері 100 миллиард долларға дейін жеткізіледі. Мақсатты міндетті орындау үшін үкімет кепілдік берілген трансферттің мөлшерін 2-ші жыл қатарынан бюджеттік қағидалар бойынша айқындап отыр. Қаржы министерлігінің дерегінше, келер жылы әлеуметтік саланың шығыстары 2023 жылға қарағанда 1,4 триллион теңгеге ұлғайып, 9,9 триллион теңгеге жетеді деп болжанып отыр. Қаражат әлеуметтік төлемдерді индекстеуге, бала күтімінің ақылы кезеңін 1,5 жасқа дейін ұлғайтуға, шәкірт ақыларды арттыруға, азаматтық қызметшілер мен педагогтерге еңбекақы төлеуге бағытталады. Мұнымен қоса ұлттық қордан республикалық бюджетке берілетін 2 триллион теңге кепілдендірілген трансфер сомасы қарастырылады. 2024 жылы экономиканың нақты секторын дамытуды қолдауға 2,9 триллион теңге қарастырылу көзделген. Олар өңдеу өнеркәсібін дамытуға, өңірлерде жалғасып жатқан инфрақұрылымдық жобаларды іске асыруға, кәсіпкерлікті дамытуға және қолдауға үлестірілмек. Brent маркалы мұнай бағасы 5,2% арзандады. Желтоқсанның басында қара алтын құны барреліне 74 доллардан төмен түсті. Мұнай экспорты мен өндіру көлемін ерікті түрде төмендетуге қатысты OPEC Plus шешіміне қарамастан, қарашаның қорытындысы бойынша Brent маркалы мұнай баррелінің бағасы 5,2% түсті. Құбылмалы ахуалға қарамастан, қараша дамушы экономикалар үшін қолайлы ай болды. Өткен айда дамушы елдер валюталарының индексі 2% өсті. Осы кезеңде теңге 458,24-ке дейін 2,4% нығайды. Бұл нығаю салық төлеу кезеңімен байланысты. Алдыңғы кезеңдермен салыстырғанда қазан-қарашада доллар арқылы сақталған депозиттер көлемі төмендеді. Және ұлттық қордан сату көлемі де теңгенің нығаюына өз ықпалын тигізді. Қазақстанда 2024 жылы бюджеттің жартысына жуығы әлеуметтік салаға жұмсалмақ. 20 триллион теңгеден астам қаржының шамамен 40% осы салаға бағытталған. Басымдық берілген қолдау шарасы көпбалалы әрі жағдай төмен отбасыларға жақсы жаңалық. Ресми дерекке сүйенсек, елімізде жәрдемақы алатын 550 мыңға жуық көпбалалы отбасы бар. Оларға берілетін жәрдемақының жыл сайын өсуін экономистер инфляциямен байланыстырады. Жалпы келесі жылы бірқатар әлеуметтік төлемдердің көлемі ұлғаяды. Мысалы, ең төменгі жалақы 85 мың теңгеге. Мемлекеттік базалық зейнетақы 28 215 теңгеге. Ең төменгі зейнетақы 57 853. Айлық есептік көрсеткіш 3692, ал ең төменгі күнкөріс деңгейі 43407 теңгеге өседі. Қаржы министрлік ақпарына сүйенсек, 2024 жылға арналған түсімдер 16,1 триллион теңге. Ұлттық қордан тағы да 3,6 триллион теңге трансфер тарту көзделіп отыр. Қазақстанда бизнес субъектілерінің салықтық есебін 30% азайту жоспарланып отыр. Төлемдер саны кем дегенде 20% оңтайландырылады. Келер жылдан бастап бизнеске жоспарлы инспекция жасау екесе қысқарады, ал айыппұлдар санын бірнеше есе азайту көзделіп отыр. Көлік құралдарына арналған салық бойынша есеп айырысу мен декларация, сондай-ақ жер мен мүлік салығына қатысты жүктеме 1 миллион теңгеден аз болса, есеп айырысу алынып тасталынады. Жаңашылдықтың тағы бір түрі кәсіпкерлердің банктердегі шоттарын бұғаттау кезінде олардың салықтық қарызына тең көлемдегі қаржысына ғана шектеу қойылмақ.
Айта кетсе, қазіргі таңда шағын және орта бизнестің ішкі жалпы өнімдегі үлесі 36%-дан асты. Бұл шын мәнде жоғары көрсеткіш. Осы салада жұмыс істейтін адамдардың саны 4,3 миллионға жетті. Яғни еңбекке жарамды азаматтардың 45%-ын құрайды. 2023 жылдың 11 ай қорытындысы бойынша мемлекеттік бюджеттің салықтық түсімдері 16,16 триллион теңгені құрады. Ол өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 23%-ға немесе 3,1 триллион теңгеге артық. Экономика салалары бойынша салықтық түсімдердің артуы сауда, көлік және қоймалау, қаржы және сақтандыру салалары бойынша байқалып отыр. Бизнес субъектілерінің ішінде шағын бизнес субъектілерінен түскен салықтық түсімдер өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 32%-ға артып, 1,6 триллион теңгені құрап отыр. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Қымбатты көрермен, бүгінге мендегі осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп, табысты болыңыз. Алда көретіндеріңіз. Батыс Қазақстан облысында 20 мыңнан астам ақбөкен ауланды. Мамандар биылғы жоспардың 10-нан бірі де орындалмады деп отыр. Бұған не себеп? Шымкентте ескі заттар жәрмеңкесі өтті. Тұрғындар қажеттілігін жоғалтқанымен сапасы сақталған заттарды көрмедегі кез келген бұйымға айырбастай алады. Грузин компаниялар жергілікті әріптестерімен бірге Қазақстанда 10 мың көшет зәйтүн отырғызды. Еліміз өсімдіктің бұл түрін өсіруге өте қолайлы, дейді инвесторлар. Қазақстан транзит ауқымын кеңейтеді. Қытайға қарай үшінші темір жол салынады. Жұрт Қорғас пен Достықтан бөлек Бақты шекара бекеті арқылы да қатынайды. Аягөзден Бақтыға дейін темір жол төселеді. Екі аралық 270 шақырым. Бұл ежелгі Жібек жолының жаңғырған бір тармағы болады. Құрылысқа 2000-ға жуық адам тартылады деген де ақпар бар. Темір жол саласы мамандарының айтуынша, Аягөз Бақты бағытындағы шойын жол ел экономикасына тың серпін береді. Жоба жүзеге асқанда Қазақстан мен Қытай арасындағы жүк тасымалы жылына 20 миллион тоннаға дейін ұлғаяды. Жүкті жеткізу уақыты біршама қысқарады. Мысалы, қазір Аягөз Достық деп айтатын болсақ, бұл Аягөз Достық үй құртасында 3 күн деп айтатын болсақ, бұл 2 күнде баратын болады бұл Қытайға жүктеріңіз. Енді бұл Ресейден келе жатқан транзиттік қайдеті ол, транзиттік жолмен кетіп барсақ, транзитті қысқартады көбінесе, транзит көбейеді. Бұл енді үшінші шекара Қазақстан мен Қытайдың арасындағы. Ал стратегиялық нысан іске қосылғанда шекара шебінде жаңадан құрылатын Мақанша ауданында 3000-ға жуық тұрақты жұмыс орны ашылады. Темір жолды түсіру ол 24-25 жылдарға жобалап отыр. Аягөзден шығып Таскескен, Оржар, Мақанша және Бақты ауылдарында станциялар түсу жобаланып отыр. Бұл да ауданға, мына Оржар ауданына, Мақанша ауданын бөлгеннен кейін, мына Мақанша ауданына үлкен экономикалық оң септігін тигізеді. Бұл Оржар мен Мақаншаның екі ортандағы жұмыс темір жолға саласында жұмыс істеуге мүмкіндік береді жұмысшыларға темір жол саласында. Оларда темір жол болған жоқ, Оржар мен Аягөздің екі ортасындағы. Енді оларды оқытып, бізде специалистер қазір оқылып, колледждан, академиядан келіп жатқандар бар. Соларды енді үйретіп, сол жерге жұмысқа атқаруға ниетіміз. Темір жолдың бойына 11 разъезд, 47 көпір, бірнеше жол өткелдері салынады. Алдын ала болжам бойынша темір жолмен жылына шамамен 7 миллион тонна жүк тасымалданады. Азамат Қасым, Медет Өмірханов, 24 кезет, Абай облысы. Аягөзден шыққан жол Бақтыға одан әрі Қытай асып Шәуешекке барады. Бұл екі ел арасын жалғайтын үшінші трансшекаралық темір жол желісі. Қазір Аягөз Шәуешек темір жолы құрылысының техникалық экономикалық негіздемесі дайын. Құрылыс осы айда басталады. Халықаралық инвестициялық жоба жүзеге асса, біздің елдің көлік транзиттік әлеуеті арта түседі. Қытайдан Руслан Бақытбекұлы сөз алады. Аягөз Шәуешек бағытында шойын жол түседі. Бұл мәселе бірнеше жыл бойы талқыланды, шешімін тапты. Неге Аягөз Шәуешек деген сұрақ заңды? Біріншіден, дәл осы бағыт ежелден сауда керуенінің күре жолы. Екіншіден, Шәуешек қаласы мен Аягөз станциясының арасының қашықтығы небәрі 278 шақырым ғана. Жоба жүзеге асса, Еуропа, Кавказ, Түркия бағытында жүк ағынын ұлғайтуға мүмкіндік арта түседі. Бұл екі мемлекет үшін де тиімді. Бастама әбден зерделеніп, қос тарап келісімге келді. Теміржол кейбір елдерге екі ай жүретін жүкті екі аптада жеткізуге мүмкіндік береді.
Қытайдағы төтенше және өкілетті елші осы бағыттағы жұмыстарды пысықтап, қытайлық сарапшыларды ақпараттандырды. Жоба инвесторлар есебінен жүзеге асады. Бұл мәселе бұған дейін жоспарғана еді. Қазан айында меморандумға қол қойылды. Енді Қазақстан өз учаскесіндегі құрылысты жақын күндері бастайды. Тартылатын инвестиция көлемі белгілі. Инвестор дайын. Оған 1 миллиард 200 миллион доллар инвестиция тартылады деген болжам бар. Жалпы Қазақстанда 1300 шақырымға жуық жаңа темір жол салынады. Сонымен қатар 11 мың шақырым магистралдық желі жаңғыртылады. Мұндай қадам еліміздің көлік транзиттік әлеуетін дамытуға бағытталып отыр. Қазіргі уақытта тиімді транзиттік трансконтиненталдық дәліздер желісі қалыптасқан. Қазақстан аумағынан 13 халықаралық көлік магистралі өтеді. Оның ішінде 5-еуі темір жол және 8-і автомобиль жолдары. Қазақстан мен Қытай арасындағы жүк тасымалының көлемі қарқынды өсіп келеді. Кейінгі 10 айда тек шекаралық темір жол өткізу бекеттері арқылы тасымалданған жүктің көлемі 23,5 миллион тоннаға жетті. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 22% артық. Аягөз-Шәуешек бағыты іске қосылса, көрсеткіш еселене түседі. Қазір тек темір жолдың шекарадағы қиылысу нүктесін анықтап, белгілеу ғана қалды. Руслан Бақытбекұлы, 24 кезет, Қытай Халық Республикасынан. Қазақстан кәрі құрлық пен Қытайды жалғап тұр. Екі жақтың алыс берісі көп. Тауар біздің ел арқылы өтіп жатыр. Логистика бұлай дамы берсе, транзит мұнайдың орнын басады. Сарапшылардың пайымы осындай. Әріптесім Бекзат Амановтың зерттеуіне назар аударайық. Еуропа мен Азияның алыс берісі көп. Алайда әлемдегі геосаяси ахуал осы екі өңірдің арасына жаратып байланысын қиындатты. Ал Қазақстанның аспаны да, жері де, суы да екі аймақты жалғап тұр. Бірақ біздің транзит көлемді тауарларды тасуға дайын ба? Алдымен ел ішіндегі дерекке көз жүгіртсек. Жыл басынан бері ел аумағында 900 миллион тоннаға жуық жүк жөнелтілді. Бұл былтырмен салыстырғанда шамамен 4%-ға артық. Тауар тасымалының ең жоғары үлесі темір жолға тиесілі 42%. Одан кейін автомобиль 29%, құбыр арқылы 28% тауар кеткен. Жолаушылар тасымалында да серпіліс бар. Биыл 1,5 миллиардқа жуық адам жол жүрді. Осылайша көрсеткіш шамамен 9%-ға өсті. Пойызбен 18 миллион адам қатынаса, ұшақ 12 миллионнан аса жолаушы тасыған. Қалғаны автомобиль мен қоғамдық көліктің еншісінде. Жолаушылар тасымалының ең көп үлесі 98%-ын құрайтын автомобиль көлігі. Және оның ішінде автобуспен 1,3 миллиард адам жолаушы тасымалданды. Тағы таксимен 44,4 миллион адам, троллейбуспен 32,7 миллион, және трамваймен 18,9 миллион жолаушы тасымалданды. Елде тауар тасымал артты. Бұл үшін жолдар салынды, салынып та жатыр. Бұл жолдар өзімізге ғана қызмет етіп тұрған жоқ, Еуропа мен Қытайды жалғап тұр. Транзиттің пайдасы да көлгөсір. Енді бұл пайда болашақта мұнайды айырбастай ала ма? Сарапшы Айбар Олжайдың айтуынша, Қазақстанның логистикалық хабқа айналуға әлеуеті жетеді. Бірақ қосымша жол, порт сынды инфрақұрылымды дамыту да естен шықпаған жөн. Логистиканың жемісін сонда ғана көреміз. Логистика өте жақсы нәрсе ғой. Логистика қосымша ренталық құн табыс береді. Негізі біздің логистикамыздың көбісі осы Қытайдан шыққан тауарларды Еуропаға жеткізуге бағытталғанда біздің негізгі жұмысымыз. Немесе Қытайдан шыққан тауарды әйтеуір әлемнің кез келген жеріне бағыттап жүр ары қарай. Қазір өзіміздің экономиканың жалпы дамуына логистика міндетті түрде керек, өйткені біз тек қана шикізаттық экономиканың отырсақ, кейін мүлде артта қалып қалатын боламыз. Сондықтан логистика мұнайын айырбастай алатын құралдардың бірі ретінде айтуға болады. Ал тасымалдан теңге табу үшін не керек? Сарапшының айтуынша, теміржолда да әуе қатынасында да кезек мәселесі болмаған жөн. Каспий теңізінің тауар өткізу қуатын да арттыру маңызды. Әлемдегі әуе компаниялардың қызығушылығын арттыруға да назар аудару қажет. Теміржол составтарын алсақ, қосымша составтар жүретін рельстер салу. Ол бізде бір рельске бәріміз сыймай жатырмыз. Өйткені Қытайға баратын бір рельстің жолында өте үлкен жаңағы оған үлкен бір кезек болып тұр да. Сондықтан қосымша екінші ветка салу мәселесі тұр. Ол теміржолдың барлығы Каспийге келіп тірелсе, су астындағы жерді қазып, тереңдетіп, Каспийдің жаңағы порттардың несін терең қылып, оған үлкен сухогруздар мен жаңағы танкерлердің тоқтайтындай мүмкіндігін ашу. Арзан авиакеросин егер жеткізіп қолға алсақ, бүкіл компаниялар, әуе компаниялар бізде тоқтайтын болса, Астана мен Алматыда ары қарай ұшып кетеді, мысалы Шығыс Азияға ұшып кетеді, бізде тоқтап, сонда біз нағыз хабқа айналамыз. Расымен логистика жайлы сөз болғанда инфрақұрылым ауызға бірінші түседі. Сапалы әрі кең жолсыз бұл саланы серпілтуіміз екіталай. Сол себепті қазір басты тауар тасымалдаушы болып тұрған темір жолға басымдық беру міндет. Бекзат Аманов, Серік Қоңырбаев, Қанат Махамбетов, 24 кезет.
Қазақстан мен Әзербайжан арасында жүк тасымалдау көлемі 98% өсіп, 2256 тоннаға жетті. Бұл соңғы 10 айдағы көрсеткіш. Бауырлас елдердің көлік-логистикалық ынтымақтастығы дегенде ойымызға бірден Транскаспий халықаралық бағдары түседі. Толығырақ меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат тарқатады. Транзиттік және көлік-логистикалық ынтымақтастық Қазақстан мен Әзербайжан арасындағы сауда-экономикалық қарым-қатынастарының өсу драйверлерінің бірі болып табылады. Сондықтан қос ел транзиттік және көліктік әлеуетін құруға, жаңғыртуға, кеңейтуге және әртараптандыруға бар күш-жігерін салуда. Қазақстан мен Әзербайжан өздері ғана үшін емес, жалпы аймақ үшін үлкен маңызға ие бірқатар ірі жобаларды жүзеге асыруда. Олардың қатарында әрине алдыңғы орында Транскаспий халықаралық көлік бағытын дамыту мәселесі бар. Басқаша айтқанда орталық дәлізді дамыту. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына соңғы жолдауында Транскаспий бағытының транзиттік әлеуетін 5 есеге арттыруға болатынын атап, Қытай, Әзербайжан, Грузия, Түркиямен күш біріктіру қажеттігіне назар аударды. Тарихы терең бұл жоба қос елдің басты басымдықтарының бірі және Қытайдың бір белдеу бір жол бастамасындағы маңызды бір бөлігі. Бұл бағыт бойынша жүк тасымалы былтыр 2 есе артқан болатын, биыл да сол 2 есе артып отыр. Тасымалдың көлемі 2,5 миллион тоннаға жеткелі отыр. Сондықтан біз мемлекет басшыларының тапсырмасына сәйкес бұл бағыттағы жұмысты жалғастырудамыз. 2025 жылы Транскаспий халықаралық көлік бағыты бойынша жылына 10 миллион тоннаға дейін жүк тасымалдау мақсаты тұр. Осы орайда былтыр Ақтауда Қазақстан, Әзербайжан мен Түркия аймақтары бойынша орта дәліздегі кедергілерді бір безгілде жою жөнінде жол картасы әзірленді. Меруерт Қанағат, Әзербайжан, Бакудан. Қазақстан зәйтүн өндірісіндегі халықаралық орталыққа айналуға қауқарлы. Грузиялық инвесторлар осылай деп отыр. Өсімдіктің бұл түрін өсіру үшін елімізде қажеттінің барлығы бар. Сондықтан өзара серіктестіктің келешегі зор. Тілшіміз Жұлдыз Атагелдиева тарқатады. Грузия фермерлерінің зәйтін өсіруде тәжірибесі мол. Қазір елде мұндай ағаш саны 200 мыңнан асады. Осылайша олар осы өнімді өндіруші ел ретінде Грекия, Италия, Испания және Индонезиямен қатар ең үздік бестікке кіріп отыр. Сарапшылар Грузияда өсетін зәйтіннің дәмі мен сапасы ерекше екенін айтады. Зәйтін климат талғамайтын өсімдік. Грузия ауа райына тез бейімделіп кетті. Еккеннен кейін 3 жылдан соң өнім бере бастайды. Ол тіпті шөлейт жерде де өсе береді. Бір ағаштан 50 келі зәйтін жинауға болады. Зәйтін өсіретін бір алқаптан түсетін табыс 15 мың ақш долларына дейін жетеді. Мақтамен салыстырғанда табыс 10 есе жоғары. Грузин компаниялары жергілікті әріптестерімен бірге Қазақстанда 10 мың көшет отырғызған. Келешекте тағы 50 мың ағаш егу жоспарда бар. Я уверен, что в Казахстане казахское масло будет. Қазақстандық зәйтін майы ең үздік өнім болатынына күмәнім жоқ. Өйткені сіздерде жер құнарлы, ауа райы қолайлы. Қазірдің өзінде нәтиже жаман емес. Өзге елдермен салыстырғанда Қазақстанда ағаштар жақсы өсіп жатыр. Грузиялық инвесторлар 2 жылдан кейін Қазақстанда май өңдейтін зауыт ашуға ниетті. Сонымен қоса косметика мен иіс сулар өндіруді жоспарлап отыр. Келешекте Қазақстан зәйтін өндірісіндегі халықаралық орталыққа айналып, өнімдерін көрші мемлекеттерге де экспорттай алатын әлеуетке ие болмақ. Жұлдыз Атагелдиева, Юлия Тужилкина, Шалва Сурамилашвили, 24 кейзет, Грузия, Тбилиси. Алда көретіндеріңіз. Президентпен теннис ойнау ұмытылмас сәт. Қазақстанның екі дүркін чемпионы Нәби Қасен Ақтөбеде мемлекет басшысымен кездескеннен кейін спортқа деген сүйіспеншілігім арта түсті дейді. Бас Қазақстан облысында 20 мыңнан астам ақбөкен ауланды. Мамандар биылғы жоспардың 10-нан бірі де орындалмады деп отыр. Бұған не себеп? Шымкентте ескі заттар жәрмеңкесі өтті. Тұрғындар қажеттілігін жоғалтқанымен сапасы сақталған заттарды көрмедегі кез келген бұйымға айырбастай алады. Австралияның мал шаруашылығын жүргізудегі озық әдістері елімізде қолданысқа енгізіледі. Жасыл құрлықтағы жұрттың мал бордақылау әдісімен ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері арнайы барып танысты. Олардың арасында Түркістан, Қостанай, Алматы, Жетісу облысының делегациясы да бар.
Елден барған делегация бір мезгілде 35 бас ірі қара мал бордақылайтын Соузерн Крост Фидлет заманауи кешенін аралады. Осындағы диірмен заманауи жабдықтар инфрақұрлым азықтандыру әдістерін көрді. 200 шақырым өтіп шықтық Австралияның жолдарымен. Барлығы, жерлердің барлығы не егілмен егілген, не ол жерде мал жайылып. Сондықтан да біздің Қазақстанымыз дәл осындай болсын деп барлығымыз армандаймыз. Осы сондай арманымызға жету үшін осы австралиялық технологияға біз қолдануымыз керек. Сондықтан да қазір біз осы серіктестік ретінде талқылап жүрміз, қалай осы австралиялық технологияны біз Қазақстанға әкелу және де осыны біздің етіміздің бағасын түсіру, бірақ оны да экспорттық енді алфатында көтеру үшін. Бұл фермадағы ірі қара күніне 1,5-2 келі салмақ қосады. Жалпы инвестиция көлемі шамамен 25-30 миллион доллар. Ең бастысы салған ақшаның қайтарымы 1-2 жыл ғана. Одан соң фермер таза пайдала бастайды. Аустралиялық фермерлердің айтуынша 5000 басқа арналған бордақылау алаңы салынса, одан әрі кеңейтуге қосымша инвестицияның қажеті жоқ. Полностью автоматизирован. Мұнда бүкіл қызмет көрсету жүйесі басқаша. Мысалы, малды бөлу бәрі толығымен автоматтандырылған. Тіпті бөлу конструкциялар басқаша. Біздегі конструкциялар түзу, ал мұнда жануарларды қорқытпас үшін иіліп жасалған. Алан биікті орналасқан, сондықтан онда ылғал тұрақтамайды. Төмен қарай ағып, арнайы дренаждарға жиналады. Осылайша жануарлар тұяқтары ластанбайды. Мінсіз тазалық. Қойды да осындай әдіспен бордақылайды. Бейкерсфилд Фитлет кешеніндегі толық автоматтандырылған жемберу жүйесі аз уақытта 16 мың қоз семіртеді. Жылына 65 мың басты сойысқа дайындайды. Біздің өнергәсіп алаңының ауданы шамамен 11 мың гектар. Фермадағы бір жылдық мал саны 60-тан 90 мыңға дейін. Мен еттің өнімділігіне жұмсақ болуына жауап беремін. Австралияда жыл бойы бордақылай алады. Мысалы, мына компания келіп тұрған, бұлар 2 айда бордақылап шығарамыз дейді. 2 ай сайын жаңа малды ауыстырып отырады. Жаңа мал кіреді, 2 ай сайын сонда бұлар 16 мың бас или 15 мың бастан жаңағы 4-5 рет бір жылдың ішінде бордақылап шығады. Бізде болса Қазақстанда жаңағы бір сезондық дейді ғой, біз көктемнің басында қоз алып, оны бордақыға жаңағы қыркүйек айында бірақ кіргіземіз. Аустралия жаһандық экспорттаушы. Қой еті экспорты бойынша бірінші, ал сиыр еті экспорты бойынша екінші орында. Нарыққа 100-ге жуық өнім түрін шығарады. Отандық мамандар австралиялық фермерлердің тың тәжірибелерін көрді. Енді мұндағы тәжірибені біздің елде қолдануға ниетті. Әлшер Әли, арнайы 24 кезет үшін. Батыс Қазақстан облысында 20 мыңнан астам ақбөкен ауланды. Қазанның ортасынан бастап, желтоқсанның 10-ына дейін 3 бригада киікті тор құрып ұстады. Тағы 15 бригада түнде мылтықпен атып алды. Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің ғалымдары әзірлеген биологиялық негіздемеге сәйкес, биыл дала жануарының 20%, яғни 226 мың бас аулануы керек еді. Алайда жоспардың 10-нан бірі де орындалмады. Оған себеп аңшылардың тәжірибесі жетпеді және ет комбинаты тапшы. Келер маусымға ерте қамданып, осы оқулықтың орнын толтыруымыз керек, деді мамандар. Биылғы енді мол тәжірибе алды тиісті мекемелер. Енді келесі жылыға енді әзірлік басқаша болады деп есептеймін. Ол басқаша деген не? Сол манағы өзіңіз айтқандай, көбінесе өзіміздің мәсіметтарымызды тартуымыз керек. Далаға алысқа апармай. Енді оны манағы өндеу керек қойын, консервілер жасау, тағы да басқа сол тиімді болады деп есептейміз. Жарамсыз бұйымға жаңа өмір сыйла. Шымкентте ескі заттар жәрмеңкесі өтті. Тұрғындар қажеттілігін жоғалтқанымен сапасы сақталған заттарды көрмедегі кез келген бұйымға айырбастай алады. Ұйымдастырушылар бұл қала жұртын өз мүлкіне ұқыпты қарауға және экология талаптарын сақтауға үйретеді, дейді. Ольга Крайча қысқарған күртешемен көйлекті жәрмеңкеге әкеліпті. Мұнда қабылданбайтын бұйым жоқ, тек тапсыратын мүлкін таза әрі қолдануға жарайтын болса жеткілікті. Қызымның кішкентай кезінде киген күртешесін әкелдім. Қоқысқа тастауға қимаймын. Басқа біреуге қажет болатын шығар деп осында келдім. Киім-кешекті кітаптарға айырбастап алдық.
Қала тұрғындары мұнда ескі заттарын қалаған бұйымына айырбастай алады. Ұйымдастырушылардың пікірінше, бұл заттарға жаңа өмір сыйлап қоймай, уақыт пен қаражатты үнемдеп, экология тұрғысынан зор пайдасына келеді. Каждая вторая вещь. Тұтынып жүрген бұйымдардың әрбір екіншісі бір жыл ішінде жарамсыз болып қалады. Қоқысқа тасталған зат босқа жұмсалған ақша. Бұл дұрыс емес. Мұнда сынған қауырсын бұйымдар мен өзге де жарамсыз тұрмыстық заттарды қайта өңдеудің пайдасы туралы да айтылды. Бұған дейін тұрғындарға қоқысқа тасталатын қалдықтарды қатты және жұмсағына орай бөліп жинау туралы жиі насихатталатын. Бірақ бұны еліп жатқан ешкім жоқ. Контейнерлер толып тұр. Бұл мәселемен күресті жақында қаладағы мектеп гимназия оқушылары қолға алған. Олар араларында экология министрін сайлап, болашақта миллиондаған тонна қоқысты болдырмас үшін не істеу керектігін жақсы біледі. Пластик он почти не разлагается. Қауырсынның өздігінен шіріп жойылмайтыны анық байқап қарасаңыз, қазір танымал дүкендерде қағаздан жасалған сөмкелерді қолданады. Сондықтан көпшілікке тасталған қоқысты төртке бөліп жинау керек деп айтпас бұрын. Алдымен екіге, яғни тамақ қалдығы, қатты затқа бөлуді үйрету қажет. Экологтар қоқыс мәселесі күн тәртібінен түспеуі керектігін айтады. Әсіресе қайта өңдейтін қабылдау орындарын ашу керек дейді. Әнуарбек Мырзатайұлы, Катерина Попкова, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекбұратов, Шымкент, 24 кезет. Павлодарда Әуезов феномені ұлылар үндестігі атты көшпелі көрме ашылды. Шара Алматыдағы Әуезов үйі ғылыми мәдени орталығының 60 жылдығын арналды. Көрмеге бас аяғы 130 құнды жәдігер қойылды. Келушілер назарына ұсынылған экспонаттардың ішінде заңғар жазушының Абай тарихи романының қолжазбасы мен алғашқы нұсқалары, марапаттары, жеке заттары бар. Мамандар жәдігерлер түпнұсқа күйінде сақталғанын айтады. Көрмеде өңірдегі музей қызметкерлері тәжірибе алмасады. Біз екі бағытта жұмыс істейміз. Әуезов мұражайы, ғылыми бағытта және мәдени. Мәдени жағы мұражай, оның еңбектері өзінің ұстанған тұтыны, мұражай үйі, қолжазба, қорфон барлық сақталады. Ал ғылыми жағы осы мұражайлардың бәрін біз зерттеп, жарыққа шығарып, ол туралы жаңағы феномен дейміз, Әуезовтің шығармашылық өмірбаяны дейміз. Осындай түрлі түрлі тақырыпта көптеген Әуезовтану бөлімі он шақты ғылыми монография дайындады. Оның сыртында Әуезовтің академиялық 50 томдық жарық көрді. Мұхтар Әуезовтің өзінің ұстаған тұтынған заттары, оның ішінде портфелі, шапаны, бөркі, бүгін 1957 жылы Мұхтар Әуезовке 60 жыл толады. Сол кезде еліне барғанда арнайы сыйға берілген заттар болып табылады. Енді соның ішінде тағы да айтатын дүние, Мұхтар Әуезовтің сауатты ашу дәптер сақталған түпнұсқа ретінде әкеліп отырмыз. Ақтөбеде үстел теннисіне қызығатын жастар көп. Қаладағы ең үлкен орталыққа апта ішінде 100-ге жуық өтініш түскен. Ал мемлекет басшысымен теннис ойнаған Нәби Қисан кезекті жарысқа дайындалып жатыр. Қазақстанның екі дүркін чемпионы президентпен кездесу ұмытылмас сәт болған мақтан тұтады. Спортта серік еткен оқушы білім саласында да жетістікке жетіп жүр. Нәби Қисан үстел теннисіне 5 жыл бұрын ден қойған. Бұл спорт түріне інісі Расул тартқан. Қазір екеуі аптасына 3 рет теннис орталығында жаттығады. Ал президентпен ойнау тосын жағдай болған. Себебі мемлекет басшысының Ақтөбеге сапары барысында орталыққа келетінін ойыншылар түгілі спорт мектебінің басшылары да кеш білген. Президент келгенде қобалжу болды, өте керемет әсер болды. Бұл кездесу ініміз екеуміз үшін тарихи сәт болып қалды. Біз болған разымыз. Мен де президент мырза сияқты ойнағым келеді, шеберлігіне жеткім келеді. 11 жасар жас спортшы бұған дейінде еліміздің 4 қаласында өткен республикалық чемпионатқа қатысып 2 рет жеңімпаз атанған. Облыстың бірнеше дүркін чемпионы. Жас болса да спорт шеберіне үміткер. Қазір өзі жаттығатын теннис орталығында 260-тан астам бала шұғылданады. Президенттің мұнда келуі бұл ойынға қызығушылардың санын арттырған. После визита Касым-Жомарт Кемелевича. Касым-Жомарт Кемелевінің сапарынан кейін телефонға маза болған жоқ. Ата-аналар хабарласып, балаларын осы спорт түріне беретінін айтып жатыр. Қазір 100-ден астам өтініш түсті. Ал президенттің қалдырған қолтаңбасын енді арнайы қорапқа салып қоямыз. Ол үстел теннисі федерациясын 13 жыл бойы басқарып, дамуына зор үлес қосты. Бұл спорт түріне қызығушылық жылдан жылға артып келеді. Болашағынан мол үміт күттірер Нәби Қисан мектепте озат, ұстаздарының мақтанышы. Нәбиді өте мақтай аламын, өте жақсы оқушы, шәкіртім. Оқушылармен де тіл табысуы, қарым қатынасы, өте жақсы оқушы. Ұнататын пәндері де бар, спорттан басқа ағылшын тілін. Орыс тілін ұнатады, сосын тарихқа өте қабілеті жоғары. Оқу мен спортты қатар алып жүрген жастар өңірде аз емес. Сабақтан бос уақытта теннисті сергеткен балалар саны облыс аумағында 2400-ге жетеді. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, 24 кезет.
Осы атқа ақпараттар легосындай келесі эфирде жүзгенше.